Оралда 5-ші және 12-ші бағытта қатынайтын қоғамдық көлік желісі жаңа автобустармен толықты. Сапа стандарттарына сай 9 бірлік техникада жолаушылар үшін барлық жағдай жасалған. Қала әкімі Мейіржан Сатқанов су жаңа көліктердің кілтін табыстап жүргізушілерге сәттілік тіледі. Шахарда тұрғындар тасымалын қамтамасыз ету мақсатында күніне 270-ден астам қоғамдық көлік желіге шығады. Былтыр 79 көлік жаңаланса, биыл 50-ден астамы халық игілігіне берілген. Кейінгі 2 жылда бұл бағытта облыстық бюджеттен 9,1 миллиард теңге қаражат бөлінген. Алдағы 5 жылда автопарктерді толық жаңғырту көзделіп отыр. Негізгі мақсат бұл, білесіздер, былтырғы жылы онлайн апплар енгіздік. Ендігі біздің мақсат жаңа автобустар алу. Онымен қатар енді жаңа автобустар болғаннан кейін жақсы жолдар керек. Ол бағытта да Оралымызда жақсы жұмыстар жүріп жатыр деп айтуға болады. Биылғы істеп жатқанымыз жалпы бізде Оралымызда 150-ге жуық мүлдем аялдамалар жоқ. Осы бағытта жұмыстарды бастап жатырмыз. Биыл жылға 50-ге жуық, 50-ден астам аялдамаларды ауыстырып жатырмыз. Жылма-жыл осы жұмыстарды атқарып, халық үшін ыңғайлы жаңағы өмір сүруге, автобустармен жүруге жағдай жасау. Қоғамдық көліктер бүгін ертең желіге қосылады. Жаңа буында заманауи автобустар, кондиционер, пандус, электронды табло мен төлем жүйесі және бейне бақылау құрылғысымен қамтылған. Айта кетейік, көліктердің барлығы да Қазақстанда құрастырылған. Жаңа көліктер желідегі тозығы жеткен техниканы алмастыратын болады. Бұл тасымалдаушылардың шығындарын субсидиялау арқылы жүзеге асып отыр. Дәл осы арқылы қатынас уақытын тұрғындар сұранысына сай қалыпқа келтіру жоспарда. Жауапты сала мамандары келер жылды дәл осындай маркалы автобустарды сатып алуға ниетті. Все автобусы приобретаются. Барлық автобустар әкімшілік тарапынан бөлінген субсидиямен екінші деңгейлі банктен несие арқылы сатылып алынуда. Үлкен автобустар 80, ал кішілеуі 40 миллионға бағаланған. 5-ші бағытта қатынайтын автобустар ескілерін алмастырса, 12-ші бағыт бойынша қосылған жаңа автобустар бұрынғы көліктермен бірдей қызметке кірісетін болады. Қоғамдық көлік мәселесі осылайша кезең-кезеңмен өз шешімін таппақ. Қалалық тасымалдаушы компаниялар енді 3 пен 7-ші бағытта қатынайтын автобустарды жаңалауды жоспарлап отыр. Ернұр Күнәм, Әділбек Исақов, Қалыбек Ахрап, Ақжайық арнасы.